Еліміздің әрбір тұрғыны кешпе ертеме риэлторлар қызметіне жүгінері сөзсіз. Өйткені олар пәтер іздеп, кеңсені жалғалу барысында немесе сатып алу кезінде сіздің уақытыңызды үнемдейді. Олар әрқашан делдалдық қызмет көрсетуге дайын. Хорошие риэлторы. Это жақсы риэлторлар бұл таптырмас маман. Кәдімгі жақын досын қорғаушым секілді. Как хороший адвокат. Алайда Қазақстанда арнайы саланы реттейтін арнайы заң жоқ. Нарық, салық кодексі кәсіпкерлік қызмет туралы заңдарға ішінара бағынышты болу арқылы. Бұл саланы өздігінен реттеуге мәжбір. Я сторонник там. Менің ойымша барлық уақытта нарық өзін өзі реттеп қалыпқа түсіре алады. Дегенмен риэлторлық қызмет нарығының нақты көлемі мен айналымын ешкім дөп басып айта алмайды, себебі өзінің жеке мекемесі болмай-ақ, немесе ешқандай жылжымайтын мүлік компаниясында жұмыс жасамай-ақ, риэлторлық қызмет көрсетіп жүргендердің саны аз емес. Сонымен риэлтор деген кім? Оларды қайдан іздеп және қалай жұмыс істеу керек? Бұл сұрақтарға бүгінгі құрылыс нарығы бағдарламасында жауап береміз. Статистикалық мәліметтер бойынша жыл басынан бері жылжымайтын мүлік нарығы толық қуаттылыққа ие болып қайта жандана бастады. Әрине, бұл жағдай риэлторлар табысының өсуімен тікелей байланысты. 2017 жылдың бірінші жарты жылдығындағы Энергопром сайтының мәліметі бойынша қазақстандықтар риэлторларға 390 миллиард теңгеден астам қаржы төлеген. Негізінен Алматы және Астана қалаларындағы агенттер көп табыс тапқан. Қос қаланың үлесі 154 миллиард және 81 миллиард теңгеге жеткен. Статистика комитетінің мәліметі бойынша тек шілдеге дейін жылжымайтын мүлікті сату бойынша келісімдер саны 19 жарым мыңға жетті. Бұл ресми дерек. Ресми емес көлеңкелі нарықтағы сома бұдан да көп. Какой-либо статистики на сегодня нет. Я могу дать. Бүгінгі таңда ешқандай нақты статистика жоқ. Мен тек өзімнің сараптамалық көзқарасымды бере аламын. Және менің ойымша кірістердің немесе транзакциялардың шамамен 30% шын мәнінде көрсетіледі де, қалғандары тасада қалады. Нарықтағы жағдайдың салдарына байланысты мұны жақсы немесе жаман дей алмаймыз. Жалпы алғанда құрылыс индустриясының өзі ашық жұмыс жасап жатқан жоқ. Ал саладағы ашықтықтың жоқтығы елдегі заңды немесе заңсыз жұмыс істейтін риэлторлардың көп болуынан емес. Бұл ең алдымен сатушылар мен сатып алушылар өздері келісім шарттардағы транзакциялардың мөлшерін әдейі төмендеткендіктен болуы мүмкін. Осылайша олар салықтан жалтаруға немесе оны азайтуға тырысады. Нарыққа шығын келтіріп және тұтынушыны алдап заңсыз табыс табатындар да жоқ емес. Сондықтан жылжымайтын мүлік делдалын жалдамас бұрын нарықты зерттеп дайындық жұмыстарын жүргізу қажет. Нужно смотреть и проверять, кому за услугой вы обращаетесь. Да? Кімнің қызметіне жүгініп жатқаныңызды мұқият қарап, тексеру керек. Біріншіден, Қазақстанның бірлескен риэлторлар қауымдастығы осы саладағы мамандарға іріктеу жүргізеді. Біздің құрамымызға сенімді, тәжірибесі бар компаниялар ғана кіреді. Әрбір адам олардың қызметін, тарихын, аттестациядан өткен-өтпегендігін интернеттегі арнайы базадан көре алады. Бүгінгі таңда Қазақстан нарығында 5000-ға жуық жылжымайтын мүлік агенттіктері жұмыс істейді. Оның 600-ден астамы Астанада, 1000-нан астамы Алматы қаласында. Әңгіме ресми тіркелген компаниялар туралы. Сондықтан риэлторлар қызметіне жүгінбес бұрын бәрін анықтап алған жөн. Осы нарықта адал жұмыс істеп жүрген компания бюджетке салық төлеп қана қоймай, құрылыс және осыған құрамдас салалардың дамуына септік етеді. Ең бастысы тұтынушы қаржысының қауіпсіздігі. Әрбір адам арнайы келісімшарт арқылы риэлторға төлейтін пайыздық мөлшерлемесін келісіп және қайтарып алу мүмкін қаржыны да көрсету керек. В первую очередь, конечно же, риэлторы должны руководствоваться законом о предпринимательской деятельности. Бірінші кезекте риэлторлар кәсіпкерлік туралы заңды басшылыққа алу керек. Одан кейін азаматтық құқықтық қарым-қатынасты және кез келген қызмет көрсетуге арналған келісім шартты реттейтін азаматтық кодекс. Сондай-ақ, әрине, тұрғын үй туралы заң мен салық кодексін негізге алу керек. Риэлторларда өзгелер секілді белгілі бір шарттармен ақылы қызмет көрсетеді. Ереже бойынша келісімдер тұтынушы мен риэлтор арасындағы келісім шартта көрсетіледі. Тиісінше қаржыны қайтару да сонда жазылу керек. Айта кетейік, бүгінгі таңда нарықта риэлторлық қызметке сұраныс айтарлықтай жоғары. Соның денінде тұтынушылардың сұраныстары жеке үйлерге қатысты емес, пәтерлерді алуға байланысты. Осы жылдың 6 айында көпқабатты үйлердегі пәтерлерге қатысты келісімдер саны 34,8% құрады. Сонымен қатар тұрғын үй бағасы да біршама төмендеді. Тиісінше риэлторлардың қызметіне алатын ақысы да азайды. Ал жалпы алғанда аталмыш нарықтың тоқыраудан шығып өскені байқалады. Дегенмен бірлескен риэлторлар қауымдастығы жетекшісінің айтуынша,
АКШ пен Ресейде. Қызмет көрсетушінің 6-7% көлеміндегі ақысын мүлікті сатушы жақ төлей. Ал біздің елде екі жақта 1-2% көлемінде қаражат төлей. Және екі жақтан да ақы алу заңды ма деген көптің көкейінде сауал туындайды. Бұл заңды. Любой человек, обратившийся за услугой, әрбір адам түсіну керек, Қазақстанда да басқа ешбір елде де тегін қызмет түрі болмайды. Қазіргідей нарықтық заманда кез келген қызмет түріне қаржы төлеу керек. Бұл заңды дүние. Риэлторлардың заңсыз келісімдер жасауынан тұтынушыларды қорғау қиын, тіпті бір күндері қабылдануы мүмкін арнайы заңның да бұл проблеманы толықтай шешетініне күмән бар. Алаяқтар сіздің ақшаңыз бен мүлкіңізді иелену үшін неше түрлі қитұрқылықтарға баруға дайын. Қазір елімізде осы сияқты көптеген қылмыстар орын алып, ашылып жатыр. Имеет место преступления, связанные с мошенничеством и завладением. Жылжымайтын мүлікті алаяқтық жолмен емдену сияқты фактілер бізде жиі кездеседі. Ондай қылмыстардың бір қатарына риэлторлық қызмет түрлерін көрсететін адамдардың да қатысы бар. Алаяқтық жасағандар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы бойынша жазаға тартылады. Ал қылмысқа риэлторлардың қатысы болып, солардың араласуымен жасалса, онда олардың ісі де дәл осы бап бойынша жазаланады. С их соучастием то их действия подпадают именно под эту статью Уголовного кодекса. Дегенмен депутаттар риэлторлар қызметін реттейтін арнайы заңды дайындау керек деп есептейді. Бұл мәселені 100% шешпесе де, қазақстандықтардың нарықтағы делдалдар қызметіне жүгіну кезінде алаяқтардың арбауына ілікпеуіне аз да болса септігі етеді деп сенеді. Өйткені өмір бойғы баспан алсам деп тірнектеп жинаған қаражаттарынан айырылып қалып жатқандар көп. Если поступит такой законопроект, его, конечно, надо обсуждать. Егер ондай заң жобасы түссе, әрине сарапшылармен бірлесіп талқылау қажет. Менің ойымша мұндай заң керек. Өйткені аталмыш сала өз ережелерімен жұмыс істеп жатыр. Сондықтан қандай да бір ортақ заманауи талаптарды анықтап, сол бойынша заңды түрде жұмыс істеу керек. Біз үшін ең маңыздысы адамдар риэлторлар қызметіне сенімді жүгіне алатындай болу керек. Яғни мені алдап кетеді деген қауіп болмауы керек. Егер арнайы заң жобасы қаралатын болса, осы саланы пайдаланып қылмыс істеушілердің алдын орайтын баптар енгізіледі деп ойлаймын. Сарапшы Лев Тетин керісінше риэлторлық қызмет өз нарығын өз реттеуге қауқарлы, ал арнайы заң қабылдау ісі тым ерте дейді. Құрылыс нарығының өзі қазір өтпелі кезеңде, ал онымен байланысты делдалдық қызметтер сияқты салалар да сол процесті кешіп жатыр. Оның үстіне риэлтор мамандығы әзірге ешбір оқу орындарында оқытылмайды. Тиісінше ешкім риэлтордан қызметке алу кезінде сертификат, диплом талап ете алмайды. Бірақ бұл олқылықтардың орны жылжымайтын мүлік саласы өтпелі кезеңнен өткен соң толады. На сегодня вход в профессию очень легкий. Любой. Бүгінгі таңда бұл салаға кіру өте оңай. Қазір кез келгеніміз таңертең ұйқыдан тұрып, мен риэлтор болып істеймін деп айта салуға болады. Сізге экзамен тапсырып, қандай да бір сертификат алып, арнайы курстан өтіп қажеті жоқ. Тіпті мұндай талапты қоя алмаймыз. Өйткені бұл бағытқа дайындайтын ешқандай оқу да, курс та жоқ. Қазіргідей өтпелі кезеңде меніңше мұндай қызмет түрін басқа елдердегідей лицензиялау ертерек сияқты. Алдағы 5 жылда бәрі орнына келіп, нарықтың өзі ойын ережесін орнатуға ұсыныс білдіреді. Риэлторлар қызметіне қатысты арнайы заң дайындап, бекіту қазіргі таңда қаншалықты уақытылы екенін айту қиын. Алайда кейбір нарықты тазалау ісінің уақыты келген сияқты. Ақпарат құралдары жылжымайтын мүлікке делдалдық қызмет көрсету кезінде орын алған қылмыстар туралы үнемі жариялап жатыр. Ал кәсіби мамандар, риэлторлар қауымдастығы болса, тұрғындарға тексерілген агенттіктер мен сертификатталған риэлторлар көмегіне жүгінуге кеңес береді. В случае, если вы обратились в компанию, которая не является членом объединенной... Егер сіз біздің қауымдастыққа мүше емес компанияның көмегіне жүгінген болсаңыз, алдымен оның кәсіпкер ретінде тіркелген бе, жоқ па, соны білуіңіз керек. Яғни ол компанияның тіркелуі қаншалықты заңды екенін тексеру керек. Жұмыс тәжірибесін анықтап, жалпы толыққанды ақпарат алу керек. Риэлторлық қызмет көрсету нарығы өзгеру керек екендігі түсінікті. Өмір сүру деңгейінің өсуі, ипотекалық несиелендіру нарығы және салынып жатқан құрылыс қарқыны. Осы салада делдалдық қызмет көрсетіп жүргендер арасындағы бәсекелестікті арттырары сөзсіз. Риэлторлар жұмысын реттейтін немесе лицензия беруге жағдай жасайтын арнайы заң жобасы қабылданса, ақшасын сенімді қолға тапсыратын тұтынушы мен қызмет көрсетіп пайда табатын риэлторлар арасында алтын көпір болар еді. Осы жерде маңызды сауал туындайды. Мұндай құжатты нарық өзі ұсына ала ма, жоқ, мұнымен жауапты органдар айналысу керек пе? Сондықтан тұрғын үйге қатысты жұмсалатын келісімдерді реттеу бұл тұтынушылардың ғана қалауы емес, уақыт талабы.